4-ші маусым мемлекеттік рәміздер күні. Тасқа жазылған тарихи кезең алтын қаламмен өрнектелген ұлы күн. 1992 жылғы маусымның 4-інде Қазақстанның жаңа мемлекеттік рәміздері алғаш рет бекітілген болатын. Мемлекеттік рәміздер күні қарсаңында алматылық байкерлер сап құрып, қала бойынша шеру ұйымдастырды. Көк туымызды желбіреткен олар осылайша барша отандасқа құттықтауын жолдады. Әріптесім Оразай Нұртайдың сюжеті. Бүгін жан-жақтан жиналған байкерлер Алматы арена маңына топтасып сап түзеді. Олардың барлығы ұйымдастырушылардың айтуынша кәсіби мотоспортшылар. Мәселен, 40 жастағы алматылық Роман мұндай іс-шараға алдыңғы жылдары да қатысыпты. Біз қала тұрғындарына өзіміздің патриот екенімізді, жол тәртібін барынша сақтап жүре алатынымызды көрсеткіміз келеді. Мұндай байкерлер шеруіне 2019 жылдан бері қатысып жүрмін. Бүгінде барша отандасқа құттықтауымызды осылайша жолдамақпыз. Іс-шараның басығасында жүрген белгілі байкер Дмитрий Петрухиннің айтуынша, мұндай шеру 98 жылдан бері ұйымдастырып келеді. Байкерлер шеруі елімізде 90 жылдардан бері әйгілі бола бастады. Бірақ кейін жылдамдық пен адреналин сүйерлер мотоциклді ермекке айналдырды. Мен соны тәртіпке келтіргім келіп, дәл осындай іс-шара ұйымдастырдым. Көк байрақты ұлықтаған жүргізушілер шеруді бастамас бұрын қатысушыларға қауіпсіздік ережесін таныстырды. Жолда жүру тәртібі сақталуы үшін мұнда полиция қызметкерлері де болды. Алматылық байкерлер мемлекеттік рәміздер күнін қарсаңында ерекше іс-шара ұйымдастырып, қаланың ішінде дәл осы мемлекеттік туымызды алып жүрмек. Мотоцикл жүргізушілері ең әуелі Момышұлы көшесімен жүріп өтіп, Сайын арқылы Әл-Фараби даңғылына түсті. Жолшыбай қала тұрғындары қол бұлғап, баршаның назары байрақ желбіреткен сапқауды. Байкерлер қаланы айналып, халық арена маңына тоқтады. Супер. Барлығы керемет өтті. Сап түзеп жүргендерге, қолдау білдіргендерге алғыс айтамын. Әрине, кептелістер болды, бірақ айтарлықтай емес. Алматылық мотоцикл жүргізушілері мемлекеттік рәміздерді ұлықтап жүре бермек. Обаста бұл іс-шараға 500-дей байкер қатысады деп жоспарланған болатын. Түрлі себеппен кейбір мотоцикл жүргізушілері келген жоқ. Алайда бұл патриоттық сезімді насихаттайтын байкерлер шеруінің жоспардағыдай өтуіне кедергі келтірмеді. Іс-шараға 30 шақты адам қатысты. Оразай Нұртай, Мұраттай Жан, Оралхан Рахым, Алматы телеарнасы.